Петиция арқылы өз наразылығын білдіруге мүмкіндік бар, бірақ қол жинап, қандай да бір әкімнің немесе министрдің қызметіне кетуіне әсер ете алмайсыз. Сенат қоғамдық бақылау туралы заң жобасын мақұлдады. Құжатқа сай 50 мыңнан аса дауыс жинаған азаматтық өтініштер үкімет деңгейінде қаралатын болады. Петиция дегеніміз билікке жіберілген жазбаша түрдегі ұжымдық өтініш. Қоғам қандай да бір шешімдермен келіспеген жағдайда өз наразылығын петиция арқылы білдіреді. Парламент сенаты қоғамдық бақылау туралы заң жобасын екі оқылымда мақұлдады. Құжатқа сай 50 мыңнан аса адам дауыс жинаған азаматтық өтініштер үкімет деңгейінде қаралатын болады. Сонымен қатар өтінішті міндетті түрде қарау үшін дауыс беруші егі белгіленді. 50 мың адам тұратын аудан деңгейінде 2,5 мың дауыс басқа жағдайда халықтың 5%-дан кем болмауы керек. Және мына петиция арнайы уәкілетті мемлекеттік орган белгілеген ашық интернет ресурстарға орналастырылады. Және сол бойынша азаматтар өздерінің осы петицияға байланысты қоғамдық пікірлерін білдіріп, үндерін қосуға толық құқылары болады. Сенатор Рүстемовтің айтуынша, қоғам петиция арқылы басқару нысанын өзгерту, елдің әкімшілік аумақтық құрылымы мен шекаралар, сот төрелігі, рақымшылық, ұлттық қауіпсіздік сияқты мәселелер бойынша өтініштер бере алмайды. Қазақстандықтар үшін петиция арқылы шағымдануға шектеу қойылған тұстар баршылық. Мысалы, қоғам қандай да бір әкім мен министрдің жұмысына көңілі толмаса, петиция арқылы оның қызметінен кетуіне әсер ете алмайды. Согласно национальному законодательству, конституционным законам, это конституционное нарушение конституционного строя, нарушение. Бұл мәселелер заңда анық көрсетілген. Қарсы петиция бере алмайды. Өйткені конституциялық заң бар. Президенттің, үкіметтің және парламенттің қос палатасының конституциялық құқықтары бар. Ал басқа жағдайларда ұсынуға болады. Бірақ президент, парламенттің қос палатасы және үкімет тағайындайтын лауазымдар бойынша петиция жасалмайды. Еске сала кетейік, ағымдағы жылдың шілде айында алматылықтар Алматы қаласының әкімі Ерболат Досаевқа қатысты петиция жариялаған-ды. Онда Досаевтың отставка кетуін талап етіп, әлеуметтік желіде петицияға қол қойғандардың саны бір аптаның ішінде 56 мыңнан астам адамға жетті. Алматылықтар қаладағы бітпейтін құрылыс пен жөндеуді қажет етпейтін жолдардың қайта-қайта қопарылуына, әкімнің халықпен кездесудегі дөрекі жауабына наразы болды. Алайда бұл петициядан еш нәтиже шықпады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Астанадан.